соңғы сегізінші себеп, адамдар бизнестан видение көрмейді. Бір пример келтірейін. Айтат, үш адам бірдей бір үй салуатыр дейді. Бірінші адамдан кеп сұраса, сіз не үшін үй салуатыр десе, мен бүгін бастық не айтат, мен соны жасайым дейді. Бүгін кірпішін қалайым дейді. Ертен қандай задание береді, соны орындайын дейді. Себебі маған ақша қажет, отбасымды асырау қажет дейді. Екіншіден сұраса, дәл солай айтат дейді. Мен өзімнің отбасымды асырау керекпін. Бүгін мен осы жерде кіріп шығалайым, ертең мен терезе салатын боламын. Маған маңызды емес, қай жерде ақша бар, сол жағынан жұмыс жасайын дейді. Үшінші адамнан сұрайтын болса, үшінші адам айтады дейді. Менің әрбір салған кірпішім ол өте маңызды дейді. Неге? Себебі бұл жерде мен өзім тұрамын, мен отбасым тұрамын дейді. Әр таңда мен қуанып тұрамын дейді. Кешке кеш қайтамын дейді. Себебі бұл мен өз үйім, болашақта осы жерде тұрамын дейді. Былай қарасақ, үшеуі де үш бірдей зат жасап отыр. Үшеуі де бірдей салып отыр. Бірақ екеуінікі тек қана табыс көзін табу. Үшінші адам ол өзінің болашағын көріп тұр. Бұл жерде мен үлкен үйім болады, отбасым болады деген сияқты. Сол үшін бұл бизнесқа келген кезде сіз бір күндік қана емес, болашақтағы өзіңіздің бір үлкен видениеңіз болу керек.